Баршаңызға қайырлы күн. Менің парақшама қош келдіңіздер. Сіздермен Айдана. Бүгін сіздермен өте дәмді, оңай жасалатын сметаниктің рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен ыдысқа сары майды салып, үккіштің көмегімен барлық сары майымызды осылай өткізіп аламыз. Болғаннан соң ұн мен сары майды бір-біріне біріктіріп, қолымызбен осылай жақсылап мұжғылап үйкелейміз. Толықтай бір-біріне осылай жабысып шыққаннан соң үстінен қопсытқыш және де тұзды қантты салып жақсылап араластырамыз. Болғаннан соң бір жұмыртқаны салып қамыр илейміз. Тек қана бір жұмыртқадан қамырымыз жақсы болып иленіп шығады. Міне қамырымыз дайын болып шықты. Енді қалтаға салып, біз салмамызды дайындап болғанша бір шетке қойып қоямыз. Ешқандай тоңазғышқа салудың қажеті жоқ. Жай ғана осындай күйінде қалдырып қойсаңыз болады. Ал енді салмасына қаймақ, қант және де 4 жұмыртқа қажет болады. Барлығын ыдысымызға салып, жақсылап араластырамыз. Салмамыз дайын. Енді қамырымызды алып, өзіміздің қалауымызша формаға осылай жайып, бортиктер жасап шығамыз. Үстінен салмасын құйып, 180 градуста 30 минут пісіреміз. Міне пирогымыз дайын болып шықты. Енді бөлме температурасында салқындатып, одан соң тоңазғышқа салып қоямыз. Міне тоңазғыштан шыққан пирогымызды осылай кесіп, бетін қалауыңызша сәндеп, асқа бере берсеңіз болады. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Ас болсын.